Қаржылық сауаттылықты арттырып, тұрғындардың әл-ауқатын жақсартуға болады. Осы орайда Аманат партиясы қарызсыз қоғам жобасын қолға алды. Жоба аясында ауылдың 4000-ға жуық тұрғынын қамту жоспарланып отыр. Қатысушылар қаражаттарын тиімді басқаруды, кіріс-шығысты оңтайландыруды үйренеді. Дәрісті қаржы мамандарын тегін оқытады. Бүгінде жобаға қатысуға 3000-нан астам адам тіркелген. Үш лек бойынша өткізілетін дәріс 2 мамырда Мұнайлы ауданынан басталмақ. Жоба жыл соңына дейін жалғасады. Тогда біздер өздеріңіз көрген боларсыңыз, орталық аппарат тарапынан Халықбанкмен бірге меморандумға қол қойған болатын, бірлесіп жұмыс жасау бойынша. Соның аясында біздер қазіргі таңда барлық өңірлерде, соның ішінде міне Маңғыстау облысында ауыл тұрғындары үшін құқықтық ақпарат беру жұмыстарын бастап кеттік. Қазіргі таңда осы тізімдер ауылдық елді мекендерде, аудандарда тізімдер жасақталып жатыр. Бұл оқуға арнайы орталық аппараттың ұйымдастыруымен лекторлар дайындалды. Соңғы мәліметке жететін болсақ, қазір 1,5 миллион адам банкроттық күйде және несиесін уақытылы төлей алмай жүрген адамдардың саны 6 миллионнан асады. Міне біздің жоба қазіргі кездегі адамдардың қаражатын қалай тиімді пайдалануға болатынын үйретеді. Сонымен қатар несиені қалай жылдам жабуға болады, және де әртүрлі алаяқтықтан қалай сақтануға болады, міне соның жолдарын үйрететін боламыз.